Көп балалы ғойлалар яши тұрған йұртларының барсында да яңғын тұрында кесету жайланмалары йоқ. Бұл хәл көбісінше Қазан шетіндегі бестелерге, шәһәр янындағы ауылларға қоғыла. Іш шунда ке шәһәрдә тіркәліп, ауылда яшаушылар бар. Алар мында есепке қойылмаған. Бүгін Рүстем Меңдіханов қошуы бойынша районнарда комиссиялар зур ғойлалар яши тұрған йұртларға йол тұтты. Халыққа ут көзден соқлану қағидаларын оңғаталар. Биектау районындағы тикшіруге Рәния Абдрахманова да қошылды. Биектау үзәге Шәвәлиевларның 5 баласы бар, сабыйларына 3 ай, зурысы 17-де. Мондай ғайләләр район хакимияте һәм құтқарушыларның күзәтүендә торырга тиеш. Моңа кадәр монда янгын сигналы жайланмасы булмаган. Бу яңа йортны ғайлә ярты ел элек кенә алган була. Без башка йортта яшидек. Миро урамында, Биектаудан Миро урамында. Бу безнең зурак, күбрәк бүлмә белән хәзер һәр бер балага үзенең бүлмәсе. Элек бездә теге иде тоже извещательләр тырайды, хуялар ие, елға бір келіп текшірәләр ие обязательно. Бір тапқыр үшләгенін көрдік, қыз ашарға пішіргенде, әзірәк тетін шықты, шул тетінде бі қаты қышқыра башлады. Действительно, үшлі екенін біз әнін білдік. Жайланма көбісінше ашқам екі бөлмелеріне қойыла. Мы вам поставим 5 извещателей, то есть в первую очередь это кухонная зона. Второй извещатель поставим, наверное, где у вас находится котел, располагается, и в жилые, то есть, ну, спальные помещения. Уртак комиссия составында құтқарушылар, ауыл жерлігі білгішлері, социаль яқлау бөлігі қызметкерлері, газ қызметі де бар. Плитаның астына соединениеларын, мында шлангылар ғана, мында ғайшыны трезбовой соединениелерін тікшіребіз, утешкіға. Сонан соң шлангы барған, мындағы бұяқтағы не подключать большое количество электроприборов в одну розетку, это в первую очередь зарядное устройство. Инструктаж уздырдылар, янгын чыкмасын үшін нинди қағидаларын өтерге керекілігін аңлаталар, мақсус білішме қалдырдылар. Районда көп балалы 1000 ғайлы бар, оларда 3207 бала тәрбиелене. Йұртларының іштен бірінегіне түтін шығуны кесету жайланмасы орнаштырылған. В первую очередь мы обращаем внимание на... Бірінші шыратта социаль яқтан құрқыныш астындағы ғойлелерге иқтибар берілем. Районда шындай 14 ғойле бар. Оларының 6-сы көп балалы. Барсына да извещатель қойылған. Бұ ғойлелерге ел башынан кемінде 3 тапқыр бардығы инде. Күзәту бар. Әмі 1000 көп балалы ғойленің іштен 2-сі әлі де мұндай жайланма білен жиһазландырылмаған. Мұнан тыш районда физик мүмкінлігі шикілі баласы болған ғойлелер, үлкендер, жалғыз яшаушылар бар. Оларыны да ешірақ күзәтерге планланған. Тек мында проблема келіп туа. Қазан янында орнашқан районларда миграция кішілі. Барысында есепке алып бітіріп болмайдылар. Бүгінгі күнде біздің районда бек көп семьялар пропискасыз тұрушылар деп айтамын енді. Аларны бек ауыр деп айтамын енді, ішік болса да тегі табырға. Но біз ішіміз мектеплермен, запростар біздің жазылған мектеплерге. Мектептер бізге қарсы келмейлер, олар біздің білен бірге іштейлер. Сол ретте, значит, мектептерде олардың списоктары бар, мына газеттің көп семьяларға, ғайләләрінің еме. Солай ақ сельсоветлар білен біз іштейбіз. Рүстем Меңдіхановтың янғынға қарсы тұру шараларын күшейтірге керекілігі турындағы көрсетмесінен соң контроліне арттырырға жиыналар. Кіші саны артты әлбетте, сөзде жақынша тирәді. Біздің ауыл поселениесінде 25 мыңға жақын кіші тұра. Ол күннен күн арта. Биектау өзіңіз көріп тұрасыз. Күнде өсе, күнде үйлер түзіле. Бұл шырақта ешірақ керісі бола. Әлік, мәселен, елға бір ерген болсақ, әзір, ну, елға 2 мәртәбе, бәлкім 3 мәртәбе шығасы болар. Ашылса тискері оқлары, ну, оң аяғына таба қалитерге бола енді. Шырпыны ешірірге, балаларға ұт білен ойнарға ярамағанлықны үйретірге. Мұнды кесету күзәту шараларының түп мақсаты, янғынларыны бұлдырмай қалу. Рәния Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы.